бүгінгі таңда өзекті мәселенің бірі ол сотталғандарда жаза өтеу мерзімі кезінде жұмыспен қамтамасыз ету адал еңбек еткізу арқылы олардың қоғамға керек екендігін сезіндіру болып табылады Осқан орай номер 25 ші мекемесінің өндіріс аумағына жеке кәсіпкерлерді бірлескен келісімен еңбек тарас филиалының бос тұрған ғимараттарында жаңа жұмыс орындарын ашуға ниетті кәсіпкерлерге ашық есік күн өткізілді әріптесім қасымжан байкішовтың сюжетінен көріңіз адамды адам еткен еңбек сондықтан да сотталған азаматтарды жұмысқа тарту үшін ашық есік күні өтті құзырлы орган өкілдері және аталған мекемеде кәсіптерін ашуға етті жеке кәсіпкерлер келіп ондағы цехтардың жұмыстарын көздерімен көрді 15 жеке кәсіпкерлік түзеу мекемесі аумағына кірді атамекен ә, кәсіпкерлерді қолдау орталығы және де даму қорының ә, бастамасымен кәсіпкерлер жиналып мекеменің аумағына кірді ә, сотталғандардың жұмыс объектілерін аралап көріп ә, жұмыс өндіріс аумағының қауқарын производственный мощность дейді соны көріп қандай бос ғимараттар бар соларды аралап көрсетіп жатырық жазасын өтеушілер мемлекетке масыл болмау керек оларды еңбекке баулып ары өмірге бейімдеу яғни жұмыспен қамту кәсіпке баулу бүгінгі ашық есік күнінің басты көздегені осы саят түзеу мекемесінде еңбегіне қарай алған айлығын өзіне жаратады Қалған нүйінде отбасына жіберіп тұрады екен Олттық нақыштағы хит болып жатқан шапандарымызды тігіп жатырмыз біздің жеке кәсіпкерлікте 18 сегіз тігін машинасы және жиырма ә, жұмыскеріміз бар ә, және де жамбыл облысының көптеген көкпаршы ә, палуандарына осындай бөрік көкпар формаларын тігеміз одан кейін ә, көктем келе жатыр мынау наурыз мерекесіне орай осындай көктемдік кәжекейлерімізді желеткаларымызды дайындап жатырмыз бүгінгі күнгі нөмір 25-інші мекемесінде мақтылы ақылы жұмыспен 215 сотталған қамтылған атабайтқанда айтқанда наубайхана сейхінда қазандықта асқанада мекеменің шаруашылық қызметінде де еңбек етуде еңбек тараз филиалымен 5 жеке кәсіпкер жұмыс атқаруда онда 120 жазасын өтеуші жұмыс істеуде қасымжан байкүшіков ермек кеншімбек айқын ақпарат